Еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері ішкі істер департаменті шұғыл басқару орталығының бейне камераларының жазбаларының көмегімен 24 жастағы Шымкент тұрғынын ұстады. Бұл азаматшаға алаяқтық жасаған деген айып тағылып отыр. Тергеушілердің мәліметінше, сезікті әйел 6-7 жастағы жас қыздарды алдап, олардың құлағындағы алтын сырғаларын алып кетіп отырған. Қазіргі уақытта жәбірленушілерге келген шығынның көлемі анықталып жатыр. Бір белгілісі, әрбір сырғаның құны орта есеппен 40 мың теңге болған. Әзірше тергеушілер алаяқтың 11 факті жасаған анықтап отыр. Дегенмен оның өзге де құрбандары болуы әбден мүмкін. Ал Абай полиция бөлімінің қызметкерлері кісі өлтіру фактісін тергеп жатыр. Басты күдікті ретінде 45 жастағы Шымкент қаласының тұрғыны тұтқындалған. Оған өзімен бірге тұратын 39 жастағы азаматшаны өлтірген деген айып тағылып отыр. Тергеушілердің мәліметінше, күдікті азамат мас болып өзінің азаматтық әйелін өлімші етіп сабап тастаған. Қазіргі кезде тергеу амалдары жалғасуда. Таяуда құтқарушыларға Жангелдин көшесінің бойынан суыт хабар келіп түседі. Мұнда бір ер кісі пәтерінің есігін жауып алып, көптен бері ашпай қойған. Оның туыстары соңғы уақытта бұл азаматтың жүйкесі тозғанын хабарлапты. Оқиға орнына құтқарушылармен қоса арнайы мамандандырылған дәрігерлер тобы да келіп жетті. Біраздан соң есік ашылған соң оған алғашқы көмек көрсетілді. Айта кететін жайт, көмек көрсетіліп жатқанда бұл азамат ешқандай қарсылық көрсеткен жоқ. Шымкенттегі кәсіпорындарының бірінде химиялық улызат төгілді. Осыған байланысты оқу-жаттығу жұмыстары ұйымдастырылды. Жоспарға сәйкес, компрессоры цехтарының бірінде аммиак заты төгіліп кеткен. Алғашында техногенді зардаптың салдарын жою үшін мекеменің қызметкерлері жұмылдырылады. Ал біраздан кейін құтқару жұмыстарына арнайы мамандар да араласты. Оқу-жаттығу жұмыстарының нәтижесінде улыза төгілген жер толық тазаланып, зардабының алды алынды. Бірнеше адам ауруханаға жеткізілген. Бұл оқу-жаттығу мақсаты басшы құрамдардың және осындай аварияға жұмылдырылатын арнайы команданың іс-әрекеті, олардың жандегі қаншалықты дайындығы, олардың құтқару жұмыстарын жүргізілуі. Және осы бақытта олардың білімдерін жетілдіру болып табылады.